Армысыздар, қадірменді көрермен, Жетісу телеарнасының эфирінде еліміздегі төтенше жағдайға байланысты ақпар беретін бүгін арнайы хабары. Біз әдеттегідей тікелей эфирдеміз. Сұрақтарыңыз болса, қадірлі көрермен, хабарлассаңыздар болады. Біз бұған дейін осы карантинге байланысты мемлекеттен төленетін жәрдемақыға қатысты бірнеше хабар жасадық. Оған арнайы мамандар келіп, көрермендердің сұрақтарына жауап берді. Десе де, әлі де түйткілдер болып жатыр. Сондықтан көпшіліктің сұрауымен осы 42500 теңгеге қатысты тағы да бір хабар жасап, арнайы маманды студиямызға шақырып отырмыз. Бүгінгі студиямыздың қонағы Алматы облысы бойынша мемлекеттік әлеуметтік сақтандыру қоры акционерлік қоғамы филиалының бас маманы Ерқанат Айдарханұлы. Ерқанат мырза, студиямызға қош келдіңіз. Сұхбатымызды бастамас бұрын шағын сюжетіміз бар, соны көріп алайық. Бұл келіншектің жәрдемақыға ілінген жайлы хабарлама алғанына тура бір ай бопты. Бірақ оған тиесілі 42500 теңге қолына әлі тимеген. Осы уақытта талай мекемеге хабарласыпты. Бірақ алатын жауабы бір. Үлгермей жатырмыз, күте тұрыңыз дейді. Күнде бір сөзді есті-есті жалыққан соң, қазір мүлде хабарласуды қойыпты. Карантиндегі көмек пұлдан күдерін үзген бұл кісі ғана емес. Әлеуметтік желіде өтінішім ескерусіз қалды. Алмаған төлеуден бас тартты деген сарындағы жазба жетіп артылады. Министр Біржан Нұрымбетов мырза төлемді қарастыру мәселесінде кідіру бар деп мойындап отыр. Оның командасы миллиондаған өтінішті қарап үлгермей жатыр екен. Қысқасы, елде төтенше жағдай созылған сайын жәрдемақы жырда жалғасатын түрі бар. Министр мәліметінше бүгінге дейін 8 миллион 24 мың адам өтініш беріпті. Оның 3 миллион 554 мыңына ақша төленбеген. Әр жағдайдың себебі әртүрлі көрінеді. Бірі жеке дерегін дұрыс көрсетпесе, екіншісі ай сайын жалақы алып отырған. Үшінші қайтарып жатқандарымыз бұл мемлекеттік қызметкерлердің беріп жатқандары, немесе жабылмаған мекемелердің беріп жатқандары қайтарып жатырмыз. Қалай десек те, карантиндегі жұрттың бәрінің жағдайы бірдей емес екені анық. Жұмыстан босап, жалақысынан айырылып абдырап қалғандар да баршылық. Олар үшін 42500 теңге тығырықтан шығу үшін көп көрінгөмек. Сондықтан көптің тілеуі бұл мәселенің сыйыр құйымшақтанып кетпеуі. Қазір халықтың көкейіндегі көп сауалдың бірі алдағы төлем жайлы. Көмек бұл мамыр маусымында да төлене ме? Ерқанат мырза, жаңа енді сюжеттің соңындағы сұрақты өзіңізге тікелей қойғым келеді. Бірінші лек алды ғой енді. Ары қарай қай уақытта төленеді? Қай уақытқа дейін бұл жалғасады? Жалпы бірінші реттік карантин уақыты 16 наурыздан 15 сәуірге дейін белгіленген, өздеріңіз білесіздер. 15 сәуірге дейін өтініш білдірген азаматтар жаңағы екінші рет осы төлемді ала алады. Ал 16-сынан бастап 11 мамырға дейін аралықта өтініш берген азаматтар бір ақ рет төлемді 42500 теңге төлемдегі көмекті ала алады. Егер де созылатқан жағдайда жалпы министрлік шешеді, төленетін төленбейтін. Оны 11 мамырдан ары қарай созылатқан жағдайда. Әзірше нақтысы осы келесі айға, яғни осы жақын уақытта төленеді ғой? Иә, келесі аптада уже шешіміз артып, төлем жүргізе бастайды. 15 мамыр 2020-ға дейін өтініш білдіргендердің ақшасы екінші реттік төлем жүргізіледі. Яғни қазір мысалы біздің көрермендеріміз естіп отыр ғой, әлі де өтініш беріп үлгермегендер болса, белгілі бір жағдаймен өтініш бере алмай жатқандар болса, әлі де үлгере ме екінші төлем алуына? Екіншіде, иә, төлем алуға үлгереді. Жалпы карантиннің мерзімі қазіргі уақытта 11 мамырға дейін деп есептелген. 11 мамырға дейін өтініш берген азаматтар мен азаматшалар 42500 теңге төлемдегі төлемді ала алады. Енді жаңа сюжетте де айтылды ғой, әртүрлі жағдаймен ала алмай жатқан кісілер де бар. Яғни оларға анау бірінші айға төленбейді. Қазір барлығы дұрыс болып құжаттар өтіп кетсе, тек қана екінші төлемді ғана ала алатын деп тұр ғой. Иә. Енді мынау бірінші өткізген адамдар екінші айын алу үшін өтініш міндетті түрде өткізу керек пе, әлде оларға автоматты түрде шотына аударыла ма? Бірінші 15 сәуірге дейін алғандар екінші рет ешқандай өтініштің де өткізудің қажет жоқ, ешқандай шот нөмірін көрсетудің қажет жоқ, оларға автоматты түрде жүзеге асырылады төлем. Бізде енді тікелей эфирдеміз ғой. WhatsApp желісі арқылы да сұрақтар көп түсіп жатыр, бірақ қазір хабарласқан көрерменіміз бар екен. Байланысқа қосып көрсек. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіздер ме? Мен 2-ші топтағы мәңгілік мүгедек едім. Бізден ЕСП соц
начисление ешкандай төлөнбөйдү мәңгілік мүгедектерге. Мен 27 жыл болдым мүгедек болам. Мүгедектігіме қарамай мен құрылтайшымын. Жекеменшік балабақшам бар. Мен сол тек қана доходтан пайда көріп отырғам. Енді өздеріңіз білесіздер, екі ай болды, мынау жабылды ғой балабақшалар. Менің алуға құқығым бар ма, жоқ па әлде? Мен ешқандай ЕСПД төлей алмаймын екен. Мүгедектерді жаңағы жұмысқа қамти алмаймын. Біздің мен мүгедектік қағазымызда сондай жазылса да мен жұмыстан бас тартқан адам емеспін. Жасым 66-та. Соған қарамастан мен Ұйғыр ауданында бірінші болып мен балабақша ашқан болатынмын. Қазіргі таңда балабақшам жұмыс істепті, бірақ екі ай болды ғой жабылғалы. Мен маған құрылтайшыға зарплата төлемейді екен. Байланыста болыңыз, иә? Жалпы бұл кісі балабақша деп отыр. Балабақшадан жаңа уақытша қазір жабылды, балабақшалар карантинге байланысты. Балабақшадағылар, бұлар мемлекеттік болып есептеледі жартылай. Балабақшада жұмыс істейтіндердің көбі. Яғни оларға төлем жүргізіледі. Бұл кісі енді өзі мүгедек, бірақ жеке кәсіпкер ретінде болып тұр ғой деймін. Жаңа балабақша өзінікі болып тұр бұл кісі. Иә. Егер де бұл кісі мүгедекпін, мерзімсіз, жаңа мерзімсіз мүгедекпін деп отыр ғой. Бұл кісілерде жаңа 10% зейнетақы жәрдемақы 10% аударылмайды бұл кісіге, және де әлеуметтік аударым бұл кісіге жүргізілмейді. Бұл кісіге тек жеке табыс салығы ұсталынады. Егер де жеке табыс салығы ұсталып, бұл кісіге осы уақытқа дейін жүргізіліп жатса, карантин белгіленген уақыт 16 наурыз 2020-ға дейін бұл кісіге жеке табыс салығы төленіп жатқан жағдайда бұл кісіге әлеуметтік төлем төленеді 42 мың теңге көлеміндегі. Бұл кісі егер де осы балабақшаның заведующий болып, жаңағы балабақшаның атынан болса, атынан есептеп тұрса, бұнда бұл жаңағы 6 санат бар, әлеуметтік төлем төленетін. Сол 6 санаттыңға жатпайды. Сол себептен бұл кісіге төлем жүргізілмейді. Ал егер бұл жеке ИП ретінде болса, жеке кәсіп ретінде, онда төленеді. Онда қазір бұл кісі өтініш беретін болса, жаңағы өзін кім деп көрсету керек статусын? Жеке кәсіпкер деп көрсету керек, самозанятый деп көрсету керек жеке кәсіпкер. Табысынан айырылған деп көрсету ме әлде? Жеке кәсіпкер өзі өтініш берген кезде өзі сондай белгі тұрады жеке кәсіпкер деп. Сол жеке кәсіпкер көрсетіп өзін бизнесі тоқтап қалды деген статус бойынша. Енді қараңыз, бұл кісі өтініш бергеннен кейін уәкілетті органның ақпараттық жүйесі бар. Бірінші бізге мемлекеттік әлеуметтік сақтандыру қорына өтінішті түспесінен бұрын министрліктің уәкілетті органның ақпараттық жүйесі бұны тексереді. Жаңағы салық комитетімен бірге интеграция бар бұл уәкілетті органда ше. Сол себептен бұл кісіге жеке табыс салығы осы карантин белгіленген уақытқа дейін төленіп отыр ма, төленген жатқан жоқ па, сол тексереді. Тексереді де жолда бұл кісіге бас тарту шешімін жібереді. Түсінікті. Ерғанат мырза, енді бүгін мына өзекті мәселе болғаннан кейін тікелей эфирде хабарласып жатқан көрермендеріміз көп. Рұқсат болса тағы бір көрерменіміз қоссақ. Алло, саламатсыз ба? Сәлеметсіз бе? Иә, мен сұрағым бар еді. Мен 42500 жайлы айтайын дегенім ғой. Мен заңды түрде жұмыс істеймін Алматы қаласында. 18 марттан бастап үйдемін, 5 сағатта жүргенге де. Мен жіберген 42500-ге шотым, өзімнің шотым емес, мен компанияның шотын жіберіп қойғанмын ғой шатасып. Сол ақшаны ала алмай отырмын. Банкі синтетрит түскен ақшаны қайтарып жіберген. Менің жеке шотым болмағансын. Енді мен не істесем болады, ала алмай отырмын. Сіз қайда істейсіз? Мен Алматы қаласында істеймін, қазір Алматы облысында тұрамын, өзім үйде отырмын. Жоқ, қандай мекемеде істейсіз? Қандай мекемеде? То Арзан. Автовый маркет. Түсінікті. Өшіп қалды, иә? Яғни компанияның шотын көрсетіп жүрген. Иә. Енді қайтадан жүзеге бұл кісіге То Арзанда істесе, бұл жаңағы 6 санаттың біріне кіреді. Бұл кісіге төлем тағайындалған. Яғни көп жағдайда қазіргі төлемді ала алмай жүрген себептері өтініш берген кезде жаңағы банктік есепшот нөмірін дұрыс көрсетпейді, және де басқа счеттарды көрсетіп қояды. Енді бұл кісіге өзінің тұрғылықты жері бойынша мемлекеттік корпорацияға, азаматтар алған үкімет ГЦЛП деген бұрынғы зейнетақы төлеу орталығына, сол орталығына жүгініп жаңағы дұрыс счетын көрсету керек, беру керек дұрыс счетын. Сонда олар төлемді жүзеге асырады. Яғни еш жерге телефонмен хабарласып шешуге болмайды, бару керек, иә, міндетті түрде. Енді зейнетақы төлеу орталығына хабарлассын, содан кейін олардың алдында жеке жәшіктер бар ғой, қазір карантин ғой, бәрі жер жабық. Сол жәшікке қалдыру арқылы өзінің несін ала алады, төлемін ала алады. Енді бұл кісіге жаңағы екіншісіне іліну үшін тездету керек болып тұр ғой, иә, қазір. Жоқ, бұл кісіге менің ойымша, егер де қандай хабарлама келді екен бұл кісіде, егер жеке счет номер дұрыс емес деп тағайындалды деп келсе, төртінші шақта тағайындалды деп келсе, бұл кісі тағайындалып тұр қазір уақытта, ешқандай өтініш берген жоқ.
тек қана шот көрсету керек. Көп жағдайда қазір көбінің алаңдап отырған мәселесі осы, жаңағы сюжетте де көрсетілді ғой. Маған тағайындалды деп шешім келді, бірақ маған әлі күнге дейін банк шотына қарсы түскен жоқ деп. Сол сөйтіп олар өтініш берген кезде жаңағы жабық шотын көрсетіп қояды. Немесе шотын терген кезде бір санын дұрыс көрсетпейді, сол себептен шоттар қателесіп қазір уақытта төлем жүзеге асылмай жатыр. WhatsApp желісінде бір сұрақ келіп жатыр. Бұған дейін де болған студенттерге 42500 теңге төлене ме? Енді арнайы студенттерге деген жоқ. Мен жалпы жаңағы 6 санаттағы адамдарға айтып өтсем болады ма екен, жалпы көрерменге түсінікті болу үшін. Бірінші онда сұрақтың да болайық көрерменге байланысты. Сәлеметсіз бе? Сіз тікелей эфирдесіз. Ау. Саламатсыз ба? Сіз тікелей эфирдесіз. Сұрағыңыз болса қойыңыз. Ассалаумалейкум. Уағалейкум ассалам. Менің сұрағым, мына Қаратал районында тұрамын, мына қызым бар еді, бірінші курс студент. Соған отказной келеді қайта-қайта. Не үшін платныйда оқиды? Жаңағы сұраққа ұқсас екен. Иә. Қараңызшы, бұл жерде бұл төлем төтенше жағдайға байланысты. Жаңағы жалақысынан айырылған азаматтарға төленетін төлем бұл. Көрдіңіз ба? Осы санатта 6 санатқа жатады. 6 санаты бар. Бірінші жеке кәсіпкерлер, және шағын және орта бизнес субъектілерінің қызметкерлері, егер де жалақы сақталмайтын демалыста жүрген болса, сосын ірі кәсіпорын субъектілері, яғни карантин белгіленген аймақта жұмысын қызметін атқаратын кәсіпорынның жалақы сақталмайтын демалыста жүрген қызметкерлерін төленеді. Содан кейін жеке практикамен айналысатын азаматтар, олар адвокаттар, сот орындаушылар, нотариустар. Сосын жаңағы бірыңғай жиынтық төлем дейміз деп отырмыз ғой. Салық және бюджетке төленетін міндетті төлемдер бойынша, жаңағы 774-ші статья бойынша бірыңғай жиынтық төлем төлеуші болып табылатын жеке тұлғалар. Сосын нысанасы кіріс табу болып табылатын азаматтық құқық шарт бойынша табыс алатын жеке тұлғалар, және де мемлекеттік мекеменің басқа коммерциялық емес ұйым болып табылатын мекеменің қызметкерлері, егер жалақысы сақталмайтын демалыста осы төтенше жағдайға байланысты жүрсе, оларға төленеді. Ал енді бұл кісі жақсы балам студент деп отыр ғой. Студенттер жаңағы еңбек кодексі бойынша 16 жастан бастап азаматтар жұмыс істеуге құқылы. Яғни 16 наурыз 2020-ға дейін бұл студент өзіне әлеуметтік аударымдар, жаңағы ЕСП болсын, жаңағы бір жерде жұмыс істеп әлеуметтік аударымдар аударылған болса, 16 наурыз 2020-ға дейін бұл студенттерге төлем жүргізіледі, тағайындалады. Ал егер 16 наурыздан кейін жаңағы аударылған төлемдер бұл есепке жатпайды. Сол себептен 16 наурызға дейін төлем жүргізілсе, төленеді. Яғни ресми түрде бұғанға дейін студент болса да жұмыс істеген болса, жұмыстан айырылған болса, онда 42500 теңге ала алады дейсіз ғой. Тағы бір көрерменіміз хабарласып жатыр екен, қосайық байланысқа. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе. Мен 42500 теңгеге сәуірдің 7-ші жылдап едім. Шотымызда тұр дейді, жоқ. Тексерем, жоқ. Ал өзіміздің ескелді районға тексерсем, біресе шотыма тебейді, біресе анығына деп не айтпай ғой шындығын. А кешіріңіз, сіз қай жерде жұмыс істейсіз? Жұмыс істегенсіз? Бұрын қожалықта істегенмін. Жоқ, қай уақытта істедіңіз? 2019-ға дейін. Ал енді қараңызшы, бұл төлем төтінші жағдайға байланысты табысынан айырылған азаматтарға төленетін төлем. Яғни төтінші жағдай бізде 16 наурыз 2020 жылы болды. Сол осы соңғы 3 айда қаңтар, ақпан, наурыз айларында сіздер егер де төтінші жағдайға байланысты өзіңіздің табысыңыздан айырылсаңыз ғана бұл төлем төленеді. Ал оғанға дейін сізде ешқандай аударымдар болмаса, сізге төлем жүзеге асырылмайды. Қағиданың негізінде бұл... Мен частныйда істеп жүрген жұмыс. Сосын осы карантинадан кейін тоқтатып тастадым. Жоқ, мен сізден сұрап отырмын ғой. Частныйда жұмыс істегенде сізде 16 наурыз 2020-ға дейін аударымдар болды ма? Жалақы алдыңыз ба? Жалақы былай қолына қол алып жүрмін. Көрдіңіз ба, сізде төтінші жағдайға дейін әлеуметтік аударымдар болмаса, сізге ешқандай төлем жүзеге асырылмайды. Түсінікті. Ал жаңағы бірыңғай жиынтық төлем сонда соңғы үш айға аударылу керек деген сияқты талабы бар ма? Бірыңғай жиынтық төлем өтініш берген уақытқа дейін аударылса. Көбі қателеседі, мысалы жаңағы бұл кісілер айтып отыр ғой, мен қолым ақшаны алатын деп. Формальды түрде жаңағы бірыңғай жиынтық төлем аударылса, аударғаннан кейін бұл кісілер көп жағдайда бүгін аударады да артынан өтініш тапсырып жатады. Жаңағы уәкілетті органның ақпараттық жүйесі деп отырмыз ғой, бұл тексереді, тексергенде бұл кісіде ешқандай соңғы айда аударым жоқ, сол себептен бұларға автомат түрде отказ шығарады. Ақпарат базаға түсіп үлгермейді деп. Иә,
бірыңғай жиынтық төлемді өзім формальды жұмыс ретінде тіркеп, жаңағы бірыңғай жиынтық төлемді аударғаннан кейін, үш күннен кейін, екі үш күннен кейін өтініш тапсырса, онда бұл кісілері ала алады. Ернат, мына жаңағы суретке назар аударсаңыз, көп кісілер де осылай шығып жатыр екен міне. Назначены деп шығады 42 күнге. Мен жаңа айтып өттім ғой. Көрдіңіз бе? Бұл кісілер өтініш берер уақытында жаңағы өздерінің жабық шотын көрсетеді. Немесе жаңа банктің шотын көрсетеді деп жаңа жұмыс орнының шотын көрсетіп отыр. Немесе шот көрсеткен кезде 20 сандық шот терген кезде бір санды қате көрсетеді. Көрдіңіз бе? Бұл себепті бұл мемлекеттік әлеуметтік сақтандыру төлем қорынан бұл төлем төленіп тұрды. Қазіргі уақытта бұл кісінің шоты дұрыс емес болғандықтан төлем жүзеге асырмай тұр. Яғни осындай SMS-тер келсе, бұның көпшілігі жаңағы шот нөмірін дұрыс көрсетпегендіктен. Азаматтарға ғана өздерінің тұрғылықты мекенжайы бойынша азаматтарға үкімет мемлекеттік корпорациясына жүгіну арқылы жаңағы өзінің төлемдерін ала алады. Енді әлі де түсінбей жатқан кісілер бар ғой. Шот қандай болу керек? Ол бұған дейін жалақы алып жүрген шоты да бола бере ме, әлде арнайы шот болу керек пе? Жалақы алып жүрген шоттар болады негізінде. Ал егер де қазіргі төтенше жағдай байланысты Халық банкі, Каспи банкі онлайн түрде шот ашуға мүмкіндік жасап қойды жаңағы халыққа. Сол себептен сол шоттарын сөйтіп ашуға да болады. Түсінікті. Тағы да бір көрерменімізді қоссақ байланысқа. Сәлеметсіз бе, тікелей эфирдесіз. Алло, сәлеметсіз бе. Сәлеметсіз бе. Сұрағыңызды қоя қойыңыз. Аха, мен қояйын деп едім, мен жеке кәсіпкермін. Жеке кәсіпкермін. Енді менде жаңағы неге жібергеніңіз ғой, 42500-ге. Маған жаңағы астана платеж төле деді. Астана платежі 3000 теңге төлеп, қайтадан жіберіп едім, қайтадан маған бермей тұр. 3000 теңге жаңа бірыңғай жиынтық төлем болып тұр ма сонда? 3000 теңге не үшін? 3000 теңгені сізге кім төле деп айтты? Пенсионная выплата. Өзіңізде кәсіпкер ретінде қарыздарыңыз болып па еді? Жоқ, кәсіпкерді мен жаңадан ашқанбыз, енді ғана міне жұмыс жасап жатқанбыз ғой. Кешіріңіз, сіз жеке кәсіпкер ретінде қашаннан бастап тіркелдіңіз, қашан аштыңыз, қай уақытта? Кәсіпкер болып бір жарты жыл болды. Жарты жыл болды, иә? Ал жарты жыл болды, сізде осы соңғы айларда әлеуметтік аударымдар болды ма? Зейнетақы қорына әлеуметтік аударымдар? Әлеуметтік аударым болған жоқ, сол үшін маған жаңағы астана платеж төле деген ғой. Жаңағы қағидада көрсетілген қандай адамдар аламайды. Жеке кәсіпкер ретінде тіркеліп, егер де осы төтенше жағдай енгізілгеннен кейін, 16 наурыз 2020-дан кейін әлеуметтік аударымды аударған жағдайда, ондай жағдайда әлеуметтік төлем төленбейді, 42500 теңге көлеміндегі. Жақсы, онда WhatsApp желісінде бірінші сұрақты оқып жүрейін. Саламатсыздар ма? 42500 теңгеге өткіздім, 3 күннен асып кетті, түскен жоқ дейді. Алдыңғы айда табысымнан айырылғанмын дейді. Табысынан айырылған алдыңғы айда. Бұл 3 күннің ішінде негіз түсу керек пе? Негіз қандай уақыт бар? Енді қазір қарасаңыз, Қазақстан бойынша өтініш беріп отыр. Дамылсыз жаңағы. Бұнда ақпараттық жүйе жұмыс жасайды. Жаңа айттым ғой, бірінші бұл кісілердің өтініштерін ақпараттық жүйе, уәкілетті органның ақпараттық жүйесі тексереді. Жаңағыдай бұл кісіде соңғы айларда әлеуметтік аударымдар бар ма? Бұл кісі жаңағы алты санаттағы азаматтарға жатады ма? Және де бірыңғай жиынтық төлем төленген бе? Осындай түрлі мәселелер бұл кісіні тексереді кісілерге. Содан кейін егер де анықталмаған жағдайда бұл кісілерге бас тарту шешімі шығарылады бұл кісілерге. Ерғанат мырза, мына жерде жаңағындай тағы да бір сұрақ. Шот нөмірімді қате жібердім, дұрыстау үшін не істеу керек? Тағы бір қайталап айтып кетейікші. Соны жаңағы міндетті түрде зейнетақы қорына хабарласу керек пе? Әлде жаңағы сайт арқылы да соны қайтадан өтініш беріп реттеуге бола ма? Негізінде 14-14-ке өзің дұрыс шотын жіберуге де болады. Дұрыс шотын жаңағы теріп. Немесе әрі ауданда орталықтарында зейнетақы төлеу орталығы бар. Мемлекеттерге арналған үкімет азаматтық корпорациясы. Сол корпорацияға өзінің шоттарын берген жағдайда ол кісілер төлеммен айналысады. Төлем жүзеге асырылады сөйтіп. Иә, осыған ұқсас бірнеше сұрақ бар екен, түсінген шығар, иә, көрерменіміз. Енді осы жаңағы колл-центр, колл-орталыққа байланысты көп жаңағы сын айтылып жатыр. Телефонды ешкім көтермейді, ешкім жауап бермейді деп. Енді қараңыз, Қазақстан бойынша жаңағы өтініш тапсырып жатыр. Қазақстан бойынша жаңағыдай проблема болып жатыр. Жаңағы мысалы, сол себептен жан жақтан ол кісілерге жаңағы қоңырау түседі. Сол себептен может бұл кісілерде бос болмай жатқан шығар. Сол себептен
енді колл-центрі алмай қойды деп айтамаймыз, өйткені олардың негізгі жұмысы халықтың хабарласқанына жауап беріп отыру. 400-400 деген нөмір бар, 14-14 деген бар. Соны енді бізге көрермендерімізді жазып жатыр, ешқайсы телефон көтермейді дейді. Сонда бұл ар жағында біреу сөйлесіп жатыр ма, әлде... Екінші линияда сөйлесіп жатыр ғой, өйткені олардың негізгі айтып отырмын, жұмысы халықтың несін жауап беру. Одан бөлек ешқайда хабарласа алмайды, оны күту керек. Мысалы, біздің Алматы облысы бойынша орталық бар, жаңа мемлекеттік әлеуметтік сақтандыру қорының орталығы 6026. 6026. Осы номерге хабарласу арқылы өзінің өтініштерін білуге болады. Ал егерде бізге шығандай өтініш түспесе, онда жаңағындай автомат түрде уәкілетті органның ақпараттық жүйесі автомат түрде бұларға бүкісілерге бас тартып шығарған. Тағы да бір қайталап айта кетейік, онда жаңағы нөмірлер алмаса, қадірлі көрермен, Алматы облысы бойынша 8-78-82 60-10-26 деген нөмірге 60-10-26 деген нөмірге хабарласып, сұрақтарыңызды қоюларыңызда болады. Байланыста көрерменіңіз бар ғой, деймін, қосайық. Алло, сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе? Менің сұрағым мынандай. Мен төтенше жағдайға байланысты, балам 1,5 жаста, официант болып кафеде жұмыс жасаған. Кафеміз жабылып қалды. Одан кейін бізді кейінірек қосты ғой, баласы 1 жастан асқан декреттегі аналарға 40-500 теңгені алуға болады деп. Содан мен 14 күні заявка тастадым, ақша маған 17-сі түсті. Енді менің сұрағым, ол ақшаны мен 1-ші айға 15-сінен кейін алғаннан кейін менікі сразу 2-ші айтқа түсті ма? Әлде мен 2-ші айтқын тағы да ала алам ба? Сол туралы білейін деген. Жаңа айтып өттім, 15-ші сәуір 2020-ға дейінгі өтініш тапсырған азаматтар мен азаматшалар 2-ші рет карантиннің ұзартылуына байланысты 2-ші рет төлемді ала алады. Автоматты түрде, ешқандай өтініш берудің қажеті жоқ, автоматты түрде төлем жүзеге асырылады. Иә, 2-ші төлем әлі жасалған жоқ қой, енді жасалады. Қазірге дейін түскен ақша, яғни 1-ші төлем болып саналады ғой. Осы алдымызға аптада төлем жүзеге асырылады. Енді одан ары қарай әлі белгісіз ғой, төтенше жағдайдың созылуына байланысты ғой, төлену төленбеу, иә? Иә, созылуына байланысты. Енді байланыста көрермендеріміз болмаса, қазір WhatsApp желісі бойынша сұрақтарды оқи кетсек. СМС келген екі рет дейді, 42500 тағайындалды деп, бірақ шот нөміріміз бәрін дұрыс жазғамыз, ақша әлі түспеді дейді. 14-14-ке хабарластық, әркезде әртүрлі жауап береді дейді. Қандай жағдай болуы мүмкін мұндай жағдай? Көріңізді тұра жаңа жағдай ғой, егерде тағайындалды деп шешім келсе, ол міндет, ол шешім шықты оқысыға. 42500 теңге төлемінде көмек оқысыға шешім шықты. Бүксіге енді өзінің аумақтық бөлімшесіндегі азаматтарын арналған үкімет мемлекеттік корпорациясына хабарласу керек. Сол кісілерге есепшот номерін беру керек. Яғни егер аудан болса мысалы, бір мысалы Алакөл ауданы дейік. Алакөл ауданының орталық зейнетақы төлеу орталығы бар. Бұрынғы зейнетақы төлеу орталығы дейді. Олар қазір істеп тұр ғой. Істеп тұр қазір, иә. Яғни ауданнан хабарласу болса, қала аудан болсын, сол жергілікті зейнетақы тағайындау қорына хабарласу керек. Шешімді жаңағы мемлекеттік әлеуметтік сақтандыру қоры жүзеге асырады, жаңағы ал төлемді мемлекеттік корпорация азаматтарға өкімет жүзеге асырады. Қадірлі көрермен, WhatsApp желісіндегі нөмірге хабарласпауларыңызды өтінеміз. Бұл жерден сіздердің сұрақтарыңызды ести алмаймыз, сондықтан SMS жазсаңыздар болады. Қазір байланыста көрерменіңіз бар екен, қосайық. Алло, сәлеметсіз бе? Тікелей эфирде сұрағыңызды қойыңыз. Алло, сәлеметсіз бе? Сізге қояр сұрағым, мен екі жерде жұмыс жасаймын, екі жерде де пенсионкам жүріп отырды. Карантинге байланысты екі жерден жұмысым тоқтап қалғандықтан мен 12 күнге заявка жіберген едім, бірақ та 22 күні маған отказ келді. Сонымен артынан 22 күні қайтадан қарасам, тексеріп заявление тұр, 4-ші этапта тұр. Бүгін уже 30-ы жауап келген жоқ. Не себепті екенін қалай білсем болды? 4-ші этап қандай ол сізде, кешіріңіз? 4-ші этап соңғы бір күн күтіміз деп тұрды. Ал сізге төлем тағайындалды, тағайындалмады деп жазылып тұрған жоқ па? Жоқ, жоқ, жоқ. 22 күнімен бірақ та отказ келген болатын. Қараңызшы, қағидада жаңағы еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрлігінің 110-ші қағидасы негізінде жүзеге жұмыс жасаймыз, мемлекеттік әлеуметтік сақтандыру қоры. Соның қағиданың 6-шы тармағының 4-ші тармақшасын жазылған. Егер де азаматша екі немесе одан да көп жұмыс орнында жұмыс жасаса, және де сомен қоса жеке кәсіпкерлік қоса алғанда, соның бірінде жұмыс жасап, қалғанында
жұмысы тоқтап тұрса, онда оксидерге автомат түрде бас тарту шешім шығарылады деп. Ал егер сіз қазір айтып отырсыз қой, мен екі жерден де жалақы сақталмайтын демалыста кеттім деп, өшіп қалды. Егер де бұл кісі екі жерден де жалақы сақталмайтын демалыста кеткендігін растайтын бұйрығы болса, бұйрық шешімі, онда жұмыс орнына штабқа өтініш жүгіну арқылы төлемге тапсыра алады. Ерғанат, мынау... Жақсы, рахмет, сау болыңыз. Ерғанат, мынау басқа да бір жәрдемақылар алып отырғандар. Мысалы, мына кісі жазып отыр, мен балама жәрдемақы алып отыр едім, сәуір айында соңғысын алдым дейді. Мен енді осындай 42500 ала аламын ба дейді. Яғни, бұл баламен үйде отырған сияқты. Баламен үйде отырған, иә. Бұл кісі жұмыс істейтін бе екен, жұмыс деп декреттік демалысқа шыққан бе екен? Бонусын жазбапты енді. Иә. Қараңызшы, жалпы бұл төлемнің атауы, жаңа тағы айталып өтейін, төтенше жағдайға байланысты табысынан айырылған азаматтарға төленеді. Жалақысыз демалыста отырған азаматтарға тағайындалады. Егер де жалақы сақталатын демалыста отырса, жаңағы оплачиваемый отпуск дейді, немесе дистанционка қашықтан жұмыс жасап отырса, бұл кісілерге төлем жүзеге асырылмайды. Төлем тағайындалмайды, бұл кісі тағайындалмау керек бұл кісілерге. Жалпы өткен жылдар осы әлеуметтік медициналық сақтандыру қоры құрылады, осылай жұмыс жасайды. Жұмыс істемейтін адамдар тіркеліп, өздерінің статустарын анықтап, бірыңғай зейнетақы төлем аударыңыздар деп айтылды ғой негізі. Сол кезде аудара бастаған адамдар қазір де отқан сияқты, иә. Тіпті егер жаңағындай баламен үйде отырса да, бірыңғай зейнетақы төлемді осыған дейін төлеп отырып, мүмкін үйінде бір кішігірім жаңағы жұмыстарын жасайтын болса, осы көмек келінер еді. Көмек келінер, иә, дұрыс айтасыз. Жақсы, көрерменіміз қосай. Алло. Сәлеметсіз бе, сұрағыңызды қойыңыз. Мен өзім жекемін. Менде шот болған, шотымда 400 теңге минусқа кетіп тұршы, и карточкам бар. А маған жаңадан шот ашқан, и жаңа карточка ашқан. А мен оны ала алмай отырмышы, қазір бізде Илийский район, алу мүмкін емес оны барып. 100-200 адам тұр. Жоқ, сіз кешіріңіз, жеке кәсіпкерсіз, иә? Иә, жеке кәсіпкерсіз. Сізде әлеуметтік аударым аударылған болатын ба осы 16-шы? Аударылған. А қазіргі уақытта сіз жұмысыңызды төтенше жағдайға байланысты тоқтатып тұрсыз ба? Тоқтатып тұрмын. Иә, қазір көп ИП-ларда, қазір ИП-лардың бәрінде, жеке кәсіпкерлердің бәрінде кассовый аппарат бар, иә? Кассовый аппарат. Сізде бар ғой кассовый аппарат? Бар, бар. Онлайн жіберіп отырмыз, иә. Кассовый аппаратыңыз жұмыс істеп тұр ма сіздің? Сіз қазір қандай, сіз жеке кәсіпкерлікпен айналысасыз? Кешіріңіз, айтып өтсеңіз. Қазір істеп тұрған жоқ бұл. Жоқ, бұған дейін немен айналыстыңыз? Қандай кәсіп? Тройка. Тройматериал. Құрылыспен, құрылыс заттарын саттыңыздар? Иә. Қараңызшы, егер құрылыс заттарын сатып тұрсаңыз, қазіргі уақытта сіздің кассовый аппаратыңыз жұмыс істеп тұрса, сіз мына төлемге жатпайсыз. Өйткені төтенше жағдайға байланысты табысынан айырылған азаматтарға төленетін төлем. Сіздің кассовый аппаратыңыз жұмыс істеп тұр, сіз жаңағы құрылыс материалдарын сатып атсыз. Мысалы, істеп тұрған жоқ. Істеп тұрған жоқ, иә? Онлайн жіберіп отыр қой. Онлайн кассовый аппарат тоқтап қалды. Мен содан не жібердім? Маған ақша бөлініп тұр, бірақ маған шот ашқанда жаңадан ше. Сізге тағайындалып тұр ғой, иә? Тағайындалып тұр. Әлеуметтік төлем тағайындалып тұр, сіз просто ақшаңызды ала алмай отырсыз, карточкаңызды ала алмай отырсыз, иә? Иә, ала алмай отырмын, иә. Қандай банктен ашып едіңіз? Менің бұрынғы шотым халық банк. А мынаны өздері ашқан сондай бар ма? Разве? Өздері ашу деген болмайды, ол бұл сіздің өтініште көрсеткен есепшотыңыз сол көрсетіледі. Өздері ашу деген ондай жоқ ондай. Маған 14-14-тегілер солай түсіндірді. Сіз сізге жаңадан шот ашылды. Ескі шотыңызда минус 400 теңге, сол үшін басқа шот ашты деп, сол возможно ма? Разве шот ашуға болады ма мен басыма? Енді шот бойынша енді ол банктің құзыретіне жатады. Мен оған жауап бере алмаймын. Сізге ең бастысы біздің әлеуметтік сақтандыру қорынан 42500 теңге төлемдегі төлем төленіп тұр. Ал егер жаңағы шотыңызды ұсынатын жағдай болған жағдайда өзіңіздің аумақтық бөлімшеңіздегі мемлекеттік корпорацияға ұсына аласыз. Немесе жаңағы банктен барып тексеру керек қой, енді карантин біткен уақыттан кейін банктен алатын шығарсыз карточкаңызды. Ерғат мырза, жаңағындай жағдайлар болуы мүмкін бе? Жаңағындай алаяқтар ортан жолдан ақшаны қағып кетуі мүмкін бе? Ондай жағдайлар тіркелді ме жалпы осыған дейін? Жоқ, енді ондай жағдайлар болғанда мысалы 6 санаттағы азаматтар 6 санатқа жататын болса, және де бірыңғай жиынтық төлемін өтініш бергенге дейін аударған болса, оларға тағайындалады. Енді ондай алаяқтық әлі белгіленген жоқ.
Мысалы, анау Telegram ботта да, жаңа Telegram-да да көп осыған ұқсас парақшалар ашылып кетті ғой жаңағы. 42500 алып беруге көмектесетін адамдар ортан жолдан бір түрлі жеке жаңағы мәліметтерді алып алады деген сияқты ақпараттар шықты ғой. Енді ол жағын білмеймін, өйткені бізге қазіргі уақытта шынайы өздерінің өтініштен берген азаматтардың өтініштері түсіп жатыр. Бұл жерде келіп жатқан сұрақтардың көпшілігі жаңағы тағайындалды, бірақ ала алмай жатқандар. Жаңа айтып отырмын ғой, иә. Бұл жерде не шоты дұрыс болмауы мүмкін, немесе шоты жауып қалуы мүмкін, немесе басқа біреудің шотын көрсетуі мүмкін. Мысалы, күйеуінің шотын көрсетіп қоюы мүмкін, немесе әкесінің шотын көрсетіп қоюы мүмкін дегендей ше. Сол себептен ал жаңа жеке кәсіпкер болса, ол компанияның шотын емес, өзінің атынан өзінің жеке шотын көрсетеді. Өйткені жеке кәсіпкер мен төтенше жағдайға байланысты мен табысымнан айырылдым деп өзін көрсетіп отыр ғой. Өзіне жеке мына кісі жазып отыр, менде ЖСН қате дейді, сондықтан берілмей тұр, не істеуге болады дейді. Баламның ЖСН-і 6 жылға кішірейіп келген дейді, яғни құжаты солай дұрыс емес берілген ғой. Бұл кісілерге қиындау болады ғой, иә. ЖСН негізінде бір ақ рет беріледі ғой. Баламның ЖСН-і 6 жылға кішірейтіліп келген дейді, ақша түспей тұр дейді. Ол мүмкін емес, ол қалай 6 жылға түсіреді? Ондай болса жаңағы мемлекеттік корпорацияға жүгінсін. Сосын олар ары қарай анықтайды. Маған назначена деп есемес келді дейді, екі апта бұрын. Каспи Голдтағы шотын жіберген, бірақ менің шотым блокировкада дейді. Енді ол жеке мәселе ғой деймін, егер қараңыз, бұл жерде айтылған, егер де кімнің шоты блокировка тұрса, жаңағы коммуналдық қызмет бойынша берешектері болса, несие берешектері бойынша, бұл төлем оған ешқандай қатысы жоқ. Ақша түседі, бұны шешіп алуға мүмкіндіктері бар. Иә, бұл жерде не заң бойынша ешқандай жаңағы кредит кесені ұстап қалуға құқық жоқ деп айтып жүр, иә. Ал бұл жағдайда не болуы мүмкін онда? Әртүрлі жағдай болады ғой. Тексеріп бере аласыздар ма дейді, бізде енді қазір ондай мүмкіндік жоқ, бірақ жалпы ұқсас жағдайларға байланысты ғана сұрақтарға жауап бере аламыз. Біздің эфиріміз енді аяқталып келеді, дегенмен бір мына сұрақтарды қарап жүрейік. Стипендия алатын студенттер алыла ма дейді, студенттерге бұл қатысы жоқ дедік қой, тек қана жұмыстан жаңағы жұмыстан табысынан айырған азаматтарға. Студент деген бөлім жоқ, алты санаттағы азаматтарға жататын болса онда өтініш тапсыруға құқылы. Қайырлы кеш, мен 42500-ді бір рет ақша алдым дейді, енді жұмысым басталды дейді, яғни екінші рет ала алмаймын ба дейді. Енді жұмысы басталса, онда бұл кісі ЕГОВ порталында жаңағы әлеуметтік төлемді тоқтатуға өтініш бере алады, жаңа арнайы жасалған уәкілетті органның жүзеге асырған негізінде сол ЕГОВ порталынан өтініш білдіре алады тоқтатуға. Тағы бір көрерменіміз байланысты екен, қосайық. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз. Мен сіздерден сұрайын деп едім, күйеуім пенсионер, ИПС-ы бар, қосымша жұмыс істейді, ай сайын налогымызды бәрін төлеп отырмыз, бізге отказ келді. Студентім бар, платный қосымша жұмыс істейді, екеуі де оларға да түспеді, үйден үш адам үшеуімізге де түспеді, неге екен соны білейін деп едім. Қайта қайта отказ келіп жатыр. Кешіріңіз, сіз қайда істейсіз, істеуші едіңіз? Мен өзім жұмыс істеймін, жаңағы күйеуім, екі балам. Қайда жұмыс істейсіз, толығырақ айтып өтсеңіз. Мен өзім теплосервиста істеймін. Біз қазір бізді немен өзіміздің кезекті демалысымызға жіберген отпускадамыз. Сіздерде төлем төленетін отпуск ма сіздерде? Иә, төленіп тұр. Көрдіңіз ба, бұл төлемнің атауы төтенше жағдайға байланысты жалақысы сақталмайтын, табысынан айыруына байланысты жалақысы сақталмайтын демалыста отырған азаматтарға төленеді. Сізге көрдіңіз ба? Оны біліп тұрмын. Енді бұл кісі жолдасы мен баласына қатысы тұр ғой. Студенттеріміз платныйда оқиды ғой. Енді соны студенттер қатысы жоқ қой. Сол қосымша ақшамен біз балалардың оқуын төлеп жүрміз. Екі студентім бар. Екеуі де жазды, екеуіне де отказ келіп жатыр, күйеуіме де отказ келді. Жоқ, бұл жерде жаңа Ерғанат мырза айтты ғой, студенттерге деген арнайы санат жоқ. Егер студенттеріңіз жұмыс істеген болса, балалар иә жұмыс істеген қосымша істеді ғой, бірақ бірыңғай жиынтық төлем аударылған жоқ қой. Жоқ. Иә, аударылған жоқ. Бұл жерде ол ешқандай сіз дәлелдей алмайсыз, сондықтан оны ала алмайды. Егер жолдасыңыз, жаңа Ерғанат мырза айтты, жолдасыңыз егер табысынан айырылған болса, ол кісі ала алады. Табыстан айырылғанда бұл кісінің несі пенсиясы бар ғой, и қосымша жаңа ИП-мен жұмыс істеп жатқанбыз. Жоқ, қараңызшы, егер пенсиясы бар азаматтар осы 16 наурыз 2020-ға дейін жұмыс істеп жатқан болса, жаңағы егер де ИП-сы, жеке кәсіпкерліктердің ИП-сы жабылмаған болса,
онда ол кісілер ала алмайды. Өйткені жаңа айттым ғой, кассовый аппарат. Қазір әр ИП-де кассовый аппарат бар. Жаңағы уәкілетті органның ақпараттық жүйесі сіздер өтініш берген кезде автоматты түрде налогымен интеграция болады ортада. Сонда тексереді. Жаңағы кісінің кассовый аппараты жұмыс істеп тұр ма, жұмыс істеп тұрған жоқ па. Жаңағы көп-көп жағдайда магазинде жұмыс істейтін кісілер өткізіп отыр да, и бізге шағым жасап отыр. Ол кісілерде мысалы кассовый аппараты күнделікті істеп тұр. Олар мысалы 4-ші жағдайға байланысты табысынан айырылған жоқ. Сол себептен бұл кісілерге мұндай төлем төленбейді. Ерғанат мырза, енді біз тікелей эфирге берілген уақыттан да асып кеттік. Дегенмен жаңағы санаттар бойынша тағы да бір рет қандай адамдар ала алатынын бір қайталап жүрсек, сосын жа телефонды айтып, сонымен хабарымызды тәмамдасақ. Негізінде айтып өтеміз, мысалы 4-ші жағдайға байланысты табысынан айырылған азаматтар, егер жалақысыз демалыста жүрсе, мысалы мына 6 санаттағы азаматтар жатады. Біріншісі дара кәсіпкерлер, және де шағын және орта бизнес субъектілерінің қызметкерлері жалақысы сақталмайтын демалыста жүрсе, және ірі кәсіпорын субъектілері, яғни бұл карантин аймағында қызметін жүзеге асырып жатса, сол субъектінің қызметкерлері жалақысы сақталмайтын демалыста жүрсе ала алады. Үшіншіден жаңағы жеке практикамен айналысатын азаматтар, адвокаттар, нотариустар, жеке сот орындаушылар, медиаторлар, осылар ала алады. Төртіншіден салық кодексінің 774-ші бабындағы бірыңғай жиынтық төлем төлеуші азаматтар, жаңағы жеке тұлғалар, осылар алады. Сосын нысанасы табыс табу болып табылатын, қызмет көрсететін, жаңағы азаматтық құқық шарт бойынша табыс алатын азаматтар, жеке тұлғалар осы төлемді ала алады. Және де мемлекеттік мекемелерден басқа жаңағы коммерциялық емес ұйымда қызмет атқаратын жаңағы қызметкерлері жалақысыз демалыста жүрген азаматтар ала алады. Көп жағдайда мемлекет қызметте істейтін азаматтар өткізіп жатады, бұларға автоматты түрде төленбейді, бұл санатқа жатпайды. Ал төтінші жағдайға дейін жаңағы бірыңғай жиынтық төлем аударылмаған болса, ресми жұмыс істемеген кісілер болса, бір айтып кетсек, жаңағы төтінші жағдайға дейін шыққанда жерде жұмыс істемеген азаматтар болса, жаңағы ИП-ларында шыққандай аударымдар жүргізілмеген болса, онда олар 16 наурыз 2020-дан бері қарай аударымдар жасаса, ол кісілерге тағайындалмайды. Ал егер жаңағы айтып отырдық қой, үйде жұмыс істейтіндер, мысалы базарға жұмыртқа сататындар және тортпен айналысатындар, ол кісілер формальды түрде жаңағы бірыңғай жиынтық төлемін төлеп, өзін рәсімдеп, рәсімдегеннен кейін өтініш тапсыра алады. Табысынан айырылған азамат ретінде, иә? Иә, қазіргі уақытта табысынан айырылып отыр, сол себептен өтініш тапсыра алады. Ал осы уақытқа дейін қанша адам осы көмекті алды біздің облыс бойынша? Так, бүгінгі мен қосқанда 26 наурыздан 30 сәуір аралығында Алматы облысы бойынша 645825 адам осы төлемді алып жатыр. Және сомаға шаққанда 27 312 795 000 теңге көлемінде мемлекеттік әлеуметтік сақтандыру қорынан жаңағы төлем жүзеге асырылып жатыр. Жаңағы телефонымызды қайталай кетсек, қосымша ақпарат алу үшін. Егер де алушы Алматы облысы бойынша жаңағы азамат пен азаматшалар болып есептелетін болса, онда 6026 номеріне хабарласуға рұқсат беріледі. 1414-ке немесе 6026 номерімен. Иә, жаңағы республикалық колл орталықтарына хабарласа алмасаңыздар, онда 6026, иә, 6026 номеріне хабарласу. Жаңағы айта кетсем болады ма, көп жағдайда жаңағындай жағдайда хабарласып жатыр, өйткені бізге де жаңағы мамандардың саны аз ғой. Алматы облыс бойынша 20 аудан бар, сол ауданға қызмет етеміз. Көп хабарласып жатқандары жаңағы счеттары дұрыс көрсетмей, түсе алмай жүрген азаматтар. Сол себептен егер де тағайындалды деп шешім келсе, счеттар дұрыс емес болса, онда әр азамат пен азаматша өзінің аумақтық бөлімшесіндегі жаңағы мемлекеттерге, азаматтарға арналған үкімет мемлекеттік корпорациясына жүгіну керек, дұрыс счетын көрсету. Жақсы, Ерғанат мырза, бүгін студиямызға келіп сұрақтарға жауап бергеніңізге көп көп рахмет. Әлі де сұрақтар көп, WhatsApp жүйесінде көп сұрақтар келіп жатыр, бірақ көбісі бір біріне ұқсас сұрақтар болып тұр. Сондықтан енді алдағы уақытта бұл мәселелердің бәрі шешіледі деген ойдамыз. Екінші төлем бір аптаның ішінде жасалады деп жаңа Ерғанат мырзамыз айтты. Қадірлі көрермен, бізге берілген уақыт осымен тәмам. Амандық, саулықта жүздескенше.